Маған ылғи әйелі бар еркектер жолығады. Ұнатқан жігітім бойдақ емес болып шығады деп жазыпты. Сізге жігіт кездеспейді. Сіз өзіңіз саналы түрде, бейсаналы түрде сондай жігіттерді өзіңізге қаратып аласыз, өзіңізге шақырып аласыз. Енді бұл өте терең теориялық ұғым. Эдип кешені, орысша Эдипов комплекс. Кішкентай кезіңізде ең бірінші алғашқы рет жақсы көрген, көзіңізді ашқанда көрген еркек ол сіздің әкеңіз. Әкеңіз әрине сізден әжептәуір үлкен болды, әрине әкеңіз үйленген еркек болды. Сондықтан әкеге деген ана нәресте жақтағы махаббат бүгін енді басқа үйленген еркектерге өтіп кетіп жатыр. Оны әрине психоанализ арқылы шешуге болады, оны тоқтатуға болады. Бізге осындай мәселемен келетін қыз келіншектер бар, бірақ осындай мәселемен жігіттер де келеді. Құрметтім, егер де сен де осындай сұрақтар жаныңды жегідей жеп мазалап жүрген болса, 30 жылдық тәжірибесі бар, дипломы бар психолог маман Анна ханымның Ыстықкөлде өткелі жатқан тренингіне қатысуға шақырамыз. Бұл жерден сен өмірлік сұрақтарыңа жауап алып, жаның жай тауып, жаңа өмір бастап қайтатыныңа сенімім мол. Толық ақпарат профильде.